Өздеріңіз көріп тұрғандай, Барыс базарындағы Camry 20 назарларыңызда. Қазір бір айналдырып, бір түсіріп. Құймалы дискісімен тұр екен автокөлік. Осындай ашық жасыл түсті деп айтсақ болады, салат түсті, SE комплектациясымен, америкалық нұсқадағы автокөлік. Әйгілі, легенда, аңыз болған Camry'лердің бірі. Автомат қорап, велюр салондағы осындай автокөліктердің бірі Барыс базарында тұрған. Енді бағасын көрейік. 99 жылғы екен, 2 де 2 қозғалтқышымен, бағасы 4 деп тұр. Телефон номер 37 121 91 05. Телефон номеріне хабарласып қойсаңыздар болады. Біздің профильға кіріп, YouTube батырмасына басып, тағы да осындай таңдаулы жақсы көліктерді көруге мүмкіншілік пайда болады. Көріңіздер, хабарласыңыздар, көлік ұнаған болса.